Қазақстанның шалғай ауылдары интернетпен қамтылады. Анау мынау емес, америкалық миллиардер Илон Масктың SpaceX төмен орбиталық жүйесіне қосылып интернеттің рахатын көрмек. Мемлекет басшысы бүгін Астанада өтіп жатқан Digital Bridge форумында цифрлық даму министрлігіне осындай тапсырма берді. Салаға жауапты шенеуніктер мен компаниялар президент пәрменін қалай жүзеге асыратына уақыт еншісінде. Десек те, Қазақтелеком мен цифрлық даму министрлігі ел аумағы емес, тек оның тұрғындарының 99% интернетпен қамтылғанын айтып жүр. Бұл көрсеткіштерге күмәнмен қараған Қасым Жомарт Тоқаев қазіргі күні бізге жағдайды паш ететін шынайы цифрларға жеткізді. Бүгінде шалғайдағы 3000-нан астам ауыл тұрғындарының сапалы интернетке қолы жетпей отыр. Мемлекет басшысы форумда сондай-ақ мемлекетті басқаруды цифрландырудың жаңа форматы көрінбейтін үкімет бағдарламасына көшу қажеттігі туралы айтты. Жоба аясында азаматтардың өмірі жеңілдеп, бәрі тең мүмкіндіктерге ие болмақ. Цифрлық технологиялардың көмегімен азаматтардың күнделікті өмірін барынша жеңілдетуге және бәріне тең мүмкіндіктерге қол жеткізуге ниеттіміз. Бұл үшін мемлекеттік басқаруды цифрландырудың Invisible Government сапалы жаңа форматына көшу қажет. Оның мәні мемлекеттік саясаттың басты бағыты ретінде адамға, оның қажеттілігі мен мүддесіне бағытталған. Мемлекет қабылдаған шаралар мен шешімдердің кең ауқымы азаматтарға көрінбейді. Олар нақты нәтижені ғана көреді.